Ассаламу алейкум, қадірмен дүгірлермен тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, суда дұрмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда. Облыс орталығында COVID-19 көбейіп келеді. Осыған орай қалалық әкімдік пен СЕС мамандары бірігіп қоғамдық орындарды тексерді. Кешенді газдандыру кешеуілдеп жатыр. Облыс орталығында жауапсыз мекемелер кесірінен бірқатар тұрғын газға қосыла алмай отыр. Медиа тұлғаға құрмет. Талдықорғанда Бейсен Құранбек атындағы алғашқы облыстық олимпиада өтті. Қазіргі уақытта Талдықорған қаласында COVID-19 инфекциясын 6 адам жұқтырған. Шаһардағы індеттің өршуіне карантин режимінің босаңсуы себеп болуы ықтимал. Осыған орай қалалық әкімдік пен СЕС мамандары бірлесіп қоғамдық орындарды тексерді. Только когда мониторинг группа появляется вот эта тяжка. Как будто это для нас нужно, для акима города нужно или для акима области надо это. Полностью жауапсызда бірай жабық тұрған кезде сұрадыңыз дұрғы, ойбай, мы будем соблюдать, ашайықшы, елдер шулады, ақша жоқ, ашайықшы, жұмысымыз тоқтады, бизнес тоқтады, ну открыли, где теперь ответственность? Бұл қалалық кәсіпкерлер бөлімі басшысының жанайқайы халықты ойлағандықтан әрине. Сауда орындарында толыққанды карантиндік талап ережелер сақтала бермейді. Бірінде антисептик есік артында орналасса, енді бірінде аяқ киімдегі микробты залалсыздандыратын еден төсегіш жоқ. Сауда үйлерінде бетпердесі жүргендер де жетеді. Адамыңыз сіздің тұру керек. Сіздерде температура тексеретін аппараттар болу керек. Мына жерде губкаларыңыз болу керек. Губка болып тұрған. Сіздерден самое главное, сіздер мына нелермен профилактика жұмыс жүргізіңіздер адамдармен. Шаһарда қазіргі уақытта 400-ден астам шағын және орта бизнес орны бар. Бұл халықтың өмір сүру белсенділігінің едәуір артқанын білдіреді. Азық-түлік дүкендері, сауда үйлері, сұлулық салондары сынды шағын кәсіп көздерінің көбі орталық базарда орналасқан. Барлығы карантиндік талап ережелерді қатаң сақтауда. Десек те естен шығарып алатындар да бар. Тексеру тобы сауда орындарынан бөлік қоғамдық көліктерге де рейд жүргізді. Барлады, бақылады. Халық сақтық шараларын қатаң сақтайды деген ойда болдық. Алайда бетпердесі жолаушылар да ұшырасты. Өзіндік себептері де бар екен. Молодой человек, у вас карантинный режим не соблюдаете, да? Вот, мужчина, вы тоже. Где у вас маска? Масочный режим, маска, почему вы не соблюдаете? Көптеген сауда үйлеріне ескертулер жасалды. Алдағы уақытта ол сауда үйлерін қалалық сес басқармасына шақырамыз. Оқсылармен ары қарайда жұмыстар жүргізіледі. Және де біздің жұмыстарымыздың басты мақсаты ол жауып, біреудің бизнесін не болмаса, біреудің ісін тоқтату емес. Ол аурудың алдын алу шаралары және сол туралы ескерту. Және де осы бағытта жұмыс атқарылмаған сауда үйлері болатын болса, ол сауда үйлерін жабуға тура келеді. Сол туралы ескерту жұмыстарын жүргізудеміз. Енді қалалық базарлар мен қоғамдық көліктерді тексеру жұмыстары күнделікті жүргізілмек. Карантиндік талаптарды бұзған сауда орындар мен мейрамханаларға 80 мың мен 4 миллион теңге көлемінде айыппұл салынады. Медет Жұмабай, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Талдықорған кешенді газдандырылып жатыр. Қалаға көгілдір отын келгелі қашан. Бірақ тұрғындарды газға қосатын мекемелер жұмысының сылбырлығынан іс кешеуілдеп жатыр. Қыс болса келді, кезегін күткен үйлер әне міне газ беріледі деген үмітпен көмір алар алмастарын білмейді ал. Бірнешеуі редакциямызға хабарласты, уайымдарын биліктегілер естісе дейді. 9 сентябрьден бастап міне үйге газ кіргізем деп жүгіріп жүрмін. Содан бері міне 2 айдан артық уақыт өтті. Енді әртүрлі себептерді айтады. Басында айтқандары счетчик болмады деді. Ол счетчик табылды, одан редуктор болмай шықты жәшіктің ішіндегі. Ол редуктор табылды, бәрі қойылып, бәрі комиссиясынан өттік. Бірақ осы күнге шейін міне енді жаңағы қосатындар келмейді. Маған айтқан бір жетінің іші деген бір жет емес, бүгін 13 күн болды мінекей.
Шығыз ықшам ауданының тұрғыны Ерік Қалиев табиғи газдың берілуін 42 айынан бері күткен. Айтуынша, үйне қажетті құрал жабдық сатып алып орнатқан, бірақ әлі күнге дейін газ жоқ. Әне қосып береміз, міне қосып береміз дегене жартай өтіпті. Күн болса суық, үйде балашаға немере бар. Суық үйде отырамыз ба? Амалым жоғынан көмір сатып алдым, дейді ол. Төлебай бай көшесінде Қазтранс аймақ деген организацияға бардық қой. Ой, аға, 2 ай, 3 ай жүргендер бар, дейді. Енді ондай жұмыс ұйымдастырамаса, өздері реклама деп берді, осы газға қосылыңдар деді. Соған қарай енді газға қосылмақшы болдық қой енді. Енді ондай жұмыс ұйымдастырамаса, ол жерде несін отырады енді олар. Енді қалған жұмысы бір менің өзімше, мен өзім мамандығым техник болғасын, енді бұл жерде көп жұмыс жоқ. Ары кетсе бір сағаттың жұмысы шығар енді. Басқа бірдеме қитұрқыларын таппаса енді менің ойымша солай енді ол. Сондықтан ол жерде жаңа жұмыс дұрыс ұйымдастырмаған деп санаймын мен. Тұрғындарды табиғи отымен қамту Қазтрансгаз аймағы өкілдеріне жүктелген. Жауаптылар тамыз айынан бастап қажетті қондырғы құрал жабдықтарды орната бастады. Дегенмен мәселелер жоқ емес. Мекеме өкілдерінің айтуынша жеке тұрғын үйлердің алдындағы сары қондырғының ішінде газ есептегіш, редуктор немесе басқа техникалық бөлшектер жоқ болып шыққан. Мұның бәрі газ беру уақытын едәуір баяулатады, дейді. Үйге тартатын құбырлар бар. Газопровод вот деп айтамыз. Сол газопроводтың сапасы 26-30-дай бізде газ компаниялар болса, соның сапасы өте нашар, өте төмен болып отыр. Мысалға, 10 үйге газ берейік деп шықсақ, 10 үйдің кейбір кездерде 8 үйдің сол газдың қысымы былай айтқанда жоқ деп айтсақ та болады. Давлениесі ұстамайды былай айтқанда. Соның барлығы кедергі жасап отыр. Одан басқасы, кейбір фирмалар айлап, кейде бір ай, 2 ай керек тиісті техникалық документтерді өз қолында ұстайды. Бір күні оптом алып келеді. Оның барын біз қарастырып шығымыз керек. Содан кейін біз газды жіберуіміз керек. Соның сол кейде бір кішкентай мәселелер, соны үлкен бір екі құжат үшін көп мәселелер қол ұстайтын жағдайлар болады. Қазтрансгаз аймақ директорының айтуынша, кей тұтынушылар табиғи газ желісін қандай компания келіп қосып бергенін білмейді. Айтуларынша, пәленше, түгенше келіп қосып берді. Сол себепті алданған азаматтар көп. Осының барлығы бізге кедергі жасап отыр, дейді. Кім қосты десең, Ержан қосты, кім қосты десең, Дәурен қосты деп айтады мысалға. Ол да біз табу үшін өте қиындық болады. Біз керек болса, оның барлығын табып отырмыз. Көп алданған кісілер бар. Соның барлығы бізге кедергі жасап отыр. Енді қала бойынша 15 мыңдай уже жеке үйіндер қосылды. 15-17 мыңдай көп үйлі, көп пәтерлі, многоэтажный үйлі дейміз, оларда қосылып отыр. Амандық болса, келер жазға жаңа көп үйлі, көп пәтерлі үйлерді қосамыз деп үміттеміз. Бір екі апта, ары кетсе бір 20 күнде мына қазір жер үйдің мәселесін Құдай қаласа шешеміз деп соған көзіміз жетіп отыр. Оған барлық жұмысшылар жетіп отыр. Жалпы Қазтрансгаз аймақ басшылығының ақпарынша 42 айында 300-400 адам газға қосылса, қазір оның саны 1000-ға жеткен. Яғни күніне 60-70 адам көгілдір отынмен қамтылуда. Ал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы 2017 жылдан бері көгілдір отынға 21 мыңнан астам абонент қосылғанын айтады. Жалпы қала бойынша бізде 54 мың абонент бар. Оның ішінде 32 мың абоненті бұл көп қабат тұрғын үй пәтерлері, және 21 мыңнан астамы бұл бізде жеке сектор тұрғын үйлер. Қазіргі таңда қала бойынша монтаждау мекемелері, яғни табиғи газға қосылатын мекемелерден 24 мекеме тіркелген, оның ішінде нақты жаңағы қалада белсенді жұмыс жасайтын шамамен 16-18 мекеме жұмыс жасайды. Талдықорған қаласы бойынша газдандыру кешені негізі 4 кезекке, 22 іске қосу кешеніне бөлінген. Бүгінгі күні осы 22 іске қосу кешенінің 19 іске қосу кешені нақты жұмыстар аяқталып, көгілдір отын берілген. Айта кетейік, облыс орталығында 21 мыңнан астам жеке тұрғын үй бар. Бүгінде оның 10 мыңнан астамы көгілдір отынға қосылған. Ал қалған тұрғын үйлер 2021 жылдың 90 айына дейін табиғи газға қосу жоспарда. Қалалық әкімдіктің тарапынан 2021 жылға біздің жоспарымыз осы қалған тағы да 11 мың абонентті жеке сектор тұрғын үйлерін табиғи газға қосу біздің жоспарымыз 2021 жылға. Елдана Серікбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Облыста биыл 9 айда 1,5 мыңға жуық мемлекеттік қызметкер әкімшілік жауапкершілікке тартылған.
Бұл шенеуніктер беделіне нұқсан келтіретін факт. Сондықтан өңірдегі мемлекеттік қызмет істері департаменті мемлекеттік қызметшінің түсінігі мен міндетін және олардың мәртебесін көтеруді басты назарға алды. Жетісу медианың ашық алаңында халық үніне құлақ асып мемлекет тұжырымдамасы негізінде облыс әкімінің орынбасары Рустам Әлиұлымен бірге ашық талқылау форматында жиын өткізді. Бақ өкілдерінің пікірі мен ұсыныстарын тыңдады. Сондай-ақ алдағы уақытта мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 25% мемлекеттік және квази ұйымдағы қызметкерлер қысқартылады. Лайықтылары іріктеледі және еңбекақылары еселенеді. Бүгінгі күні Алматы облысында 7760 мемлекеттік қызметші өз қызметтерін атқаруда. Қысқарту ең бірінші бос лауазымдар саны қысқартылады. Зейнетақы жасына жетіп, ары қарай келісім шарт бойынша қызметтерін атқарып жатқан мемлекет қызметшілер бар. Сонда мемлекет қызметшілер қысқартылып жатады. Жалпы қысқарту туралы шешімді әр мемлекеттік органы және әр ауданның әкімі өздері ең соңғы шешімді қабылдайтын болады. Биыл 5 жоғарғы оқу орны лицензиясынан айырылып жабылды. Одан бөлек 25 оқу орны 60 лицензиясынан айырылды. Яғни олар алдағы уақытта кейбір кадрларды дайындай алмайды. Жоғарғы оқу орындарын жабуға оқытушылардың жетіспеуі, мемлекеттік стандартқа сай болмауы, материалдық техникалық базасының сәйкес келмеуі себеп болған. Сөйтіп тексеру нәтижесінде 44 мың студент басқа жоғарғы оқу орындарына ауыстырылған. Как бы трудно не было. Қандай қиын болса да, артында кім тұрса да, дипломды қағаздай тарататын жоғарғы оқу орындарының бәрін жабу керек. Президент пәрменнен кейін білім және ғылым министрлігі жоғарғы оқу орындарын майшаммен тексерді. Нәтижесінде 5 университет жұмысын тоқтатты. Соның бірі Шымкенттегі аймақтық инновациялық әлеуметтік университеті. Мұнда 35 мыңнан астам студент оқыған. Мұндай ірі университет Қазақстанда әлі күнге дейін жоқ тіпті. Ұлттық университеттерде студенттер саны 20 мыңға жетпейді. Бірақ санға емес, сапаға мән берген арнайы комиссия университетті жабуға үкім кескен. Талдықорғандағы экономика және құқық академиясы құрылтайшылардың шешімі бойынша білім беруді тоқтатты. Оқып жатқан студенттер өз қалауымен Алматы қаласына, немесе Жансүгіров атындағы Жетісу университетіне ауыстырылған. Қазіргі заман талабына сай, жоғары оқу орындарында мемлекеттік білім беру стандартында 85% әрбір жоғары оқу орны өзі құрастырады. Сонда дегеніміз 15% міндетті түрде оқытылады, ал қалған пәндердің бәрі де білім беру бағдарламасы жұмыс берушілермен қоса жасақталу керек. Себебі осы білім беру бағдарламасын игерген соң қажетті нәтижелер, қажетті компетенциялар, біліктілігі сай болу керекті нарыққа. Жоғары оқу орнын бітіріп шыққан соң жұмысқа орналасып өз орнын табуға. Лицензиясынан айырылған оқу орны талапкерлері семестрдің біткенін күтпей-ақ басқа оқу орындарына ауысты. Демек, студенттер үздіксіз білім алып жатыр. Талапкердің міндетті түрде мемлекеттік гранты сақталады, ақылы негізде болса, ауысып барған университетте оқу ақысының сол көлемде қалуына келіссөздер жүргізілген. Лицензиясынан айырылған жоғары оқу орындарының осыған дейін берген дипломы жарамды. Бірінші қыркүйекке дейін лицензиялары жарамды болды. Сондықтан осы уақытқа дейін қандай дипломдар берілді, бәрі де күшін жоймайды, заңды түрде саналады. Бұл берілген дипломдар бәрі де мемлекеттік үлгідегі дипломдар. Қалай алды, сол кезден бастап жұмыс жасай беруге олардың құқықтары бар. Тағы бір өзгеріс, 2021 жылдан бастап мемлекеттік үлгідегі дипломдар болмайды. Енді әрбір жоғарғы оқу орны өз үлгісіндегі дипломдарды беретін болады. Осыған дейін студенттер конкурсқа қатысарда, жұмысқа орналасқанда құқықтары бірдей болатын. Енді әр университеттің өз дипломы болатын болса, талапкер бітірген жоғарғы оқу орнының абыройы, ондағы кадрды дайындау сапасы маңызды рөл ойнайтын болады. Бұл жоғарғы оқу орындары арасындағы бәсекелестікті арттырады, дейді жауапты мамандар. Жыл соңына дейін білім министрлігі бекітілген ережеге сәйкес 31 жоғарғы оқу орнына тексеріс жүргізуі тиіс. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Алматы облысында алғаш рет Бейсен Құранбек атындағы облыстық олимпиада өтті. Сайысқа 16 педагог пен 19 оқушы қатысты.
Олар талантты журналистің шығармашылығы мен тұлғалық болмысына ашуға тырысты. Zoom платформасында қатысушылар онлайн қойылған сұрақтарға жауап берді. Педагогтар тұлғадан жеткен дара сөз, Бейсен Құранбектің өмірлік қағидалары мен қанатты сөздеріне түсінік берді. Артынша дайындалған тапсырмалар қаралды. Ал оқушылар жазған мақалалар мен бейне роликтері бойынша сыналды. Бабы мен бағын сынға салғандарды қазылар алқасы бағалады. Өткір ой салмақты сөз саптағандары сараланды. Сайысқа Бейсен Абайұлының досы, Жетісу телеарнасының бас директоры Серік Әбікенұлы Сарыбай төрелік етті. Бейсен тану өлімінің алғашқы кірпіші қаланды. Көп еңбектің ішінен Бейсен Абайұлының жан дүниесіне үңілген 2-3 еңбек табылып, болашақ зерттеулерге бағдар болатынын айтты. Айта кетейік, олимпиаданы облыстық білім басқармасы мен Жетісу дарыны оқу орталығы ұйымдастырып отыр. Олимпиаданың негізгі мақсаты Бейсен Абайұлының журналистика саласындағы идеяларын жас ұрпақ санасына сіңіру. Бұл олимпиада енді биыл карантиндік шектеулерге байланысты біздер онлайн арқалы өткізіп отырмыз. Болашақта бірақ бұл олимпиаданы облыстық деңгейде жүйелі түрде ұйымдастырамыз. Тағы да оны өңірлік және республикалық деңгейге шығаруға жоспарлап отырмыз. Олимпиада жүлдегерлері 9-желтоқсан Бейсен Құранбектің туған күніне орай ұйымдастырылатын форум фесте марапатталады. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар мен арнайы дипломдар табысталады. Көзін тапқан көгереді дейді халқымыз. Бұл тәмсілді деп қазіргі сәтте аударсақ, тиыннан теңге құралады. Яғни қаржылай сауатты болсаңыз, көптен бір адым алда жүресіз. Кіріспен шығыс жоспарланады, отбасылық бюджет оңалады. Келешекке қор жиналады, жоспарлар жүйесін әр тиын есін табады. Бірді екетіп тиыннан теңге құрау оңай шаруа емес. Ол үшін қаржылық сауатты болу керек. Осы мақсатта Қапшағайда қаржылық сауаттылықты арттыру тренинг өтті. Ұйымдастырушы Қазақстандағы IDF Евразия тобы мен Салва және Менеем брендті микроқаржы ұйымы. Мастер-класс тегін, кімге де болса да тиімді. Сондықтан дәріске қала тұрғындар мен кәсіпкерлер көптеп қатысты. Пандемия тұсында санитарлық талаппен бетперде киіп, ара қашықтықты сақтады. Отбасылық бюджетті кіріс пен шығысты жоспарлау негіздерін үйренді. Қазіргі уақыт біздің қаржылай сауатты болуымызды талап етеді. Маңдай термен тапқан ақша оңды солды жұмсалып, қай тиынның қайда кеткенін білмей отырамыз. Шыны керек, көбіміз ақша ұстай алмаймыз. Мына тренинг осы тұрғыда көмек. Өзім арнайы келіп, шеберлік сабағына қатысып отырмын. Табысты болумен көбірек ақша табудың кілті осы тренингте деп санаймын. Тегін мүмкіндік үшін ұйымдастырушыларға рахмет. Өкінішке орай, қазір әрбір 4-ші қазақстандық банктерден несие алады. Көбі тиімді жұмсай алмайды, сұрауы жоқ, дүниедей таусылған білмей қалады. Кредит уақытылы төленбейді, тарихы бұзылады, соңы сотқа ұласады. Осының алдын алу үшін сауатты тренингтер қажет. Ал біз халыққа қаржылық сауаттылықтың қарапайым жолдарын түсіндіреміз, дейді бизнес тәлімгерлер. Мы же на самом деле хотим объяснить, помочь, донести. Біздің жобаға кез келген санаттағы адамдар қатыса алады. Мақсатымыз тұрғындарға қаржы сауаттылығын үйрету, түсіндіру, кеңес беру. Біз тіпті арнайы жас өспірімдерді де шақырамыз. Неге? Өйткені олар жас кезінен ақша ұстауды, оны орнымен жұмсауды, артылғанын көбейте білуі тиіс. Жасынан бір тиынды екетіп үйренсе, есейгенде ешкімге алақан жаймайды. Бізге сондай-ақ зейнеткерлер мен кәсіпкерлер де келіп, қаржылық сауаттылығын ұштайды. Әрбірінің білгені біздің жеңісіміз. Айта кету керек, қаржылық сауаттылық бойынша тегін семинарлар жергілікті әкімдіктер қолдауымен өткізіледі. Жоба әлеуметтік бағытта, оқыту бағдарламасы практикалық жаттығулар мен үй тапсырмаларын қамтиды. Zoom платформасында да онлайн өтеді. Жазира Исаева, Аманжол Жөнкешев, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында бір топ браконьер ұсталды. Заңсыз аң аулаған 4 ер адам Еңбекшіқазақ ауданындағы Түрген шатқалында қолға түскен. Олар 14-ші қарашада табиғатты қорғау полициясы, Әли Алатау ұлттық паркі, орман шаруашылығы инспекторларының кезекті тексерісінде анықталған. 30-52 жас аралығындағы күдіктілер туралы облыстық полиция департаментінің әлеуметтік парақшасында хабарланды. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, браконьерлерден суық қару мен елік тәркіленген. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 337-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. BMW маркалы автокөлігі арнайы тұраққа қойылды. Сотқа дейінгі тергеу кезінде іс бойынша тиісті сараптамалар тағайындалды. Материалдық шығынның сомасы анықталды.
Талдықорғанда волейболдан ұлттық лигадағы әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Бірінші тур аяқталуға жақын. Алматы облысының Жетісуы турнирдегі 6-шы кездесуін Өскеменнің Алтай 2 клубымен өткізді. Әрбір кездесуге жігерін жанып, рухын қайрап шығатын жергілікті волейболшылар бұл жолда белді бекем еткен. Жетісу клубы жеңіске деген құлшынысын бәсеке басталған сәттен байқатты. Олардың қарқынына Алтай 2 клубының ойыншылары төтеп бере алмады. Бірінші сетте әдегенен ақ жетсулық ұжым есепті 7-0-ге дейін жеткізді. Талдықорғандықтар кезең соңына дейін тізгінін босатпады. Осылайша бірінші партия жетсулықтардың пайдасына шешілді. Екінші сетте де алаң қожайындары шабуыл сайын ұпайын ұлғайтып қарсыластарын қапы қалдырды. Шешуші үшінші кезеңде де жетсу өскемендіктердің осал тұсын тапты. Была установка допустить минимум своих ошибок. Бізге қойылған талап мейлінше қателіктерді болдырмау еді. Оны орындадық. Қарсыластың шабуылына сауатты тосқауылдар қоя білдік. Өзімізде өткір шабуылдар ұйымдастырдық. Қыздар жеңіс үшін барын салды. Алаңда белсенді қимылдады. Осының арқасында мақсатымызға жеттік. Бас жаттықтырушы Бурхан Жанболат бұл кездесуде жетісудың негізгі ойыншыларына демалыс берді. Жастарға сенім артты. Өйткені бұл жолғы қарсыластары Алтай клубының ізбасарларымен жасақталған 14 пен 18 жас аралығындағы спортшылар. Жетісудың жеңіске жететінде біздің күмәніміз болған жоқ. Өйткені өте тәжірибелі және мықты команда ойнады. Тәжірибелі ойыншылар. Біздің Алтай командамыз жас ойыншылар. Сондықтан енді бұл жерде тәжірибе алады ғой бәрібір. Бірақ меніңше біздің қыздар жақсы ойнап жатыр. Күннен күнге өзінің деңгейін өсіріп, осы ұлттық лигада тәжірибелі ойыншыларға тартылып кетеді деуге болады. Жетісу командасы бірінші турнирдегі соңғы ойынды қарағандылық волейболшылармен өткізеді. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамдин, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі айтар ақпарат осы. Қадірменді көрермен, ертең амандықта ұшайық.